Әрбір адамның денесінде жер бетіндегі барлық адамдардан да көп ағзалар тіршілік етеді. Соның ішіндегі бактериялар сіздің салмағыңыздың 4%-ын құрайды. Балаңыз кішкентай болса, олардың барлық сұрағына жауап беруге дайын болыңыз. Орта есеппен алғанда 4 жасар балалар күніне 400-ге жуық сұрақ қояды. Ғалымдардың айтуынша, атақты суретші Леонардо да Винчи бір уақыттың өзінде бір қолымен сурет салып, келесі қолымен тамаша жазу жаза алған. Адамның терісі ай сайын жаңарып отырады. Шамамен адам өз өмірінде 20 килограммға жуық терісін жоғалтады. 2010 жылы тамызда Қытайдың Пекин қаласында әлемдегі ең ұзын кептеліс тіркелді. Ол 10 күнге созылған, ал оның жалпы ұзындығы 100 километрді құрады. Егер де теңіз жұлдызы денесінің бір жерін жаралап, сол жерін үзіп алатын болса, оның орнына дәл сондай басқа мүше өсіп шығады. Мұны регенерация деп атайды. 1987 жылы жарық көрген Монреаль протоколына сәйкес, ғалымдардың зерттеуінше озон қабаты әр 50 жылда толықтай жаңарып отырады. Бұл әрине жақсы жаңалық. Әлемдегі барлық құмырсқаның салмағы жер бетіндегі барша адамның салмағынан ауырырақ. Жер бетіндегі барлық тауықтардың саны адамдардың санынан 2 есе көп. 2009 жылы олардың жалпы саны 18,6 миллиардты құраған. Айтпақшы, үй тауықтары динозаврлардың жақын туыстары болып келеді. Егер де сіз өз көзіңізбен қарды көрген болсаңыз, жолым болды дей беріңіз. Себебі жер бетіндегі адамдардың 3-2% өмірінде қарды мүлдем көрмеген. Гондураста бір қала бар, онда әр жыл сайын бір мезгілде балықтан жаңбыр жауады. Иә, сіз дұрыс естіңіз, бірақ ғалымдар мұның қандай құбылыс екенін әлі күнге дейін зерттей алмай отыр. Джип автокөлігі алғашында G және P деген екі ғана әріптен тұратын еді, ал ол әмбебап машина деген мағынаны білдіреді. Кәдімгі медуза күнде ери бастайды, себебі оның денесінің 95% судан тұрады. 2012 жылы Эми мен Кети деген егіз қыздар 87 күн айырмашылықпен туылып, Гиннестің рекордтар кітабына ең ұзақ ара қашықтықта туылған егіздер болып енді. Егер де сіз YouTube әлеуметтік желісіндегі барлық видеоларды көріп шығамын десеңіз, онда оған 100 жыл уақыт кетеді. Жер бетіндегі ең танымал тіл ағылшын тілі десеңіз қатты қателесесіз, себебі жер бетінде 1 миллиардтан астам адам мандарин тілінде сөйлейді. Ықылықтан рекорд орнатқан адам Чарльз Осборн, ол 69 жыл бойы тоқтаусыз ықылықтаған. Жирафтың тілі өте ұзын болғаны соншалық, ол тілімен беймарал құлағын қаси алады. Колибри әлемдегі ең кішкентай құс. Оның жүрегі минутына 1200 рет, ал секундына 20 рет соғады. Лобстер салқын қанды жәндік болғандықтан, ол мұзда тұрса да тіршілігін тоқтатпайды. Facebook әлемдегі ең көп қолданылатын әлеуметтік желілердің бірі. Оны жер бетіндегі 2 миллиард 500 миллионға жуық адам қолданады. Егер де сіз ұшақта отырып тамақтанатын болсаңыз, оның дәмін онша сезбеуіңіз мүмкін, себебі аспанда тағамдардың дәмі 50%-ға дейін төмендеп кетеді. Жапонияда жер бетіндегі ең ескі қонақ үй бар. Ол біздің эрамыздың 705 жылдан бастап қонақтарды қабылдай бастаған. Сиырлар өте сезімтал жануарлар, тіпті олардың әрқайсысының жақын араласатын өз достары болады, ал егер де олар бір-бірін көрмей қалса, бір-бірін іздеп қатты қапаланатын көрінеді. Юпитер мен Сатурнда бриллианттан жаңбыр жауады. Ондағы метан ауада көміртегіне айналып, графитке, сонан соң алмаздарға айналады.
Алғашында биік өкшелі аяқ киімдерді ер адамдар киген. Ежелгі Мысырда қасапшылар жердегі қанды басып кетпеу үшін биік өкшелі аяқ киімдер киіп жүрген. Тәтті мақтаны ойлап шығарған Уильям Моррисон, ал өзі стоматолог қызметін атқарған. Венесуэлада әр жыл сайын 140-160 түнге жалғасатын найзағайлы жауын-шашын болатын аймақ бар, ал олар табиғаттың бұл құбылысын кататомба деп атайды. Сүйікті әуеніңізді естігенде қатты қуанып, әндеткіңіз келіп кетеді. Дәл осы кезде мида да сондай сезім пайда болып, дофамин гормоны бөлінеді. Дофамин бақыт гормоны. Джон Кейдж композитор, ол тарихтағы ең ұзақ әуенді жазып шығарды. Оны толығымен орындап біту үшін музыканттарға 639 жыл керек болады. Марк Цукерберг қызыл және жасыл түстерді ажырата алмайды. Сондықтан ол Фейсбуктың түсін көк түспен шығарды. Ал көк түс Марктың ең анық көре алатын түсі.